ғасыр тарихымызда әлемде оны ешкім жоққа шығара алмайды. Оны жоққа шығару үшін ол адамның қолында сондай материалдар болу керек. Оны қалай жинайды? Біз оны жинауға тек 30-40 жыл жұмсадық, жазуменен 50-60 жыл кетті. Бұл әлемде өте сирек нәрсе. Зерттеген біреу тісін баяғы заманда бір ғалым қанын, тағы біреулер бір кезде және әр жерден зерттеп, мынаны бір жерден алдық қой. Бір кәдімгі выборка дейміз, қанын да алдық, тісін да алдық, тербегерлерін да алдық, стоматологиясын да алдық, дәм сезімін да алдық. Мұндай зерттеулер әлемде бар, бірақ бір халықтың ішінде осылай бір адам жүрген жоқ. Сіз зерттеген көне сүйектер қазір қайда? Қайтадан көмілді ме? Жоқ, қайта көмілмейді. Көмуге болмайды. Себебі, мына мен жазып кеттім ғой 40 ғасырлығын. Ертең заман қандай, заң қандай өзгерсе, кейбір мықтылар айту мүмкін, мына қазақтың жері ол ондай болған жоқ деп, болмысымақтар шығуы мүмкін. Сол кезде айтуы мүмкін. Ана Исмағұловтың жұмысын біз оқыдық. Оның материалдары қайда дейді ғой. Ой, оны баяғыда біз мұсылманның болғасын көмсірді. Онда Исмағұлов патологтан алған. Осын қалай жауап береді? Ешкім дәлелдей алмауы мүмкін, иә, сол кезде? Қалай дәлелдейсің? Материалы жоқ. Исмағұловтегі материалдар жоқ. Тұңғыш сақтану керек, мәңгілік. Егер бір жерге иелік жасайтын болсаңыз, Қазақстан жерін иелік жасау үшін тек қана қаңқа сүйектер ғана соған факті білінеді. Ал діни тұрғыдан алған кезде сүйектердің көмілмей қалғанына алаңдамайсыз ба? Көмілмей қалғанда ол босқа далада жатып жатқан жоқ. Әркім оны аяғымен теуіп жатқан жоқ. Ол лаборатория сол сақталып отыр. Мен енді ескі Делиде бар Жұма Мәжит деген мешіт бар үлкен. Соның молдасынан сұрадым ғой. Мен осындай ғалым едім. Мамандығым осындай. Мына тірі адамдарды зерттеймін, өлген адамдарды зерттеймін. Осы менде қанша күнәһарлық бар деп. Осыдан қанша пайда табасыз деді. Осыдан қандай пайда табасыз? Мен айтам, онша пайда таппайды, тек осыдан ғылыми атағалап, халқымның осындай өсіп өнген жерін, аймағын, бәрін осындай дәлелдермен. Егер бұл ғылым тұрғылыдан зерттелсе, сол халқың үшін еңбек етсеңіз, онда ешқандай күнәһарлық жоқ дейді. Сол сұрақты Турцияда сұрадым ғой, ол молда осыны айтты ғой. Егер осыны сауда саттыққа салып, байлыққа ұмтылсаңыз, онда күнәһарлық бар. Ал енді ғылыми тұрғылыдан осыны істеп жүргеніңіз, ол қызметіңіз ғылым мен діннің арасында ешқандай сынақ қоюға болмайды. Оны Альберт Эйнштейн айтқан, одан сұраған екен ғой. Сіз осындай ғалымсыз, мынау дін мен ғылымның арасындағы қандай өзгешелік пен қайшылықты көре аласыз деп. Сонда Альберт Эйнштейн айтқан ғой. Религия без науки слепа деген ғой. Наука без религии храма деген. Көрдің бе? Осындай ғалымдар дін мен ғылымның арасына сынақ қақпаған адамдар өте өнегелі адамдар. Марқұм академик Сатпаевтың тікелей бір осы қазақ антропологиясының дамып өсуіне қол ұшын бергеніне марқұм иманды болсын деп тілек айтамыз. Өйткені бүгінгі қазақтарды толық жан-жақты кешенді зерттеуге ол кісінің тікелей өзінің ұсынысы да жәрдемі болды. Соның арқасында Қаныш Имантайұлының берген академияға экспедицияға қазақтардың қаңқа сүйектерін жинауға 58 жыл 12.000 рубль ақша берді. Ол кезде 12.000 дегеніңіз 4 москвич болатынды. Ондай ақшаны ол академиктердің өзі сирек алып жүрді. Бірақ мына біздің ғылымымыздың саласына қажеттілігіне назары аударылған сондай, осы ғылым саласын мына жас жігіт меңгеріп алып кетсеген деген тілек болуға тиіс. Сол тілек бұл күнде орындалды. Егер марқұм бұл күнде Сатпаев тірі болса, бұл жетістікке ғылыми ол кісі менен артық қуанар еді деген ниеттеміз.